Ассаламу алейкум. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Пришахтинск елді мекенінде жаңа балабақша ашылды. Облыс басшысының қатысуымен ашылған балабақша Ақжарқын деп аталады. Қаладағы ойын алаңдарының сапасы неге сын көтермейді? Ауланы абаттандыру мақсатында қайта жаңғырған әткеншек сырғанақтар бір жылға бармай жатып неге қирап жатыр? Полиция бөліміне балаларымыз соққыға жығылды деп арыз түсірген ата-аналар қазақ түрік лицейіндегі оқиғаны неге жоққа шығарып отыр? Тілшілермен кездесуге бір сағат кешіккен жақындарының үлкендерді сыйлау сағаты деп айтуларының себебі неде? Пришахтинск елді мекенінде жаңа балабақша ашылды. 300 орынға арналған мектепке дейінгі мекеменің іргетасы мемлекет пен жекеменшік кәсіпкердің өзара ынтымақтастығының негізінде қаланды. Облыс басшысының қатысуымен ашылған балабақша Ақжарқын деп аталады. Пришахтинск тұрғыны Екатерина Климкина үйінің жанынан ашылған балабақшаға қуанышты. Өйткені оның сәбиі балабақша кезегінде 2 жылдан бері тұрады. Бала саны толық болғандықтан осы уақытқа дейін арнайы күтуші жалдапты. Бірақ мамандығы жоқ күтушіден жан жақты дамытатын мекемеге барған армандаған. Айына 25 мың төлеуді де көпсінбейді. Я привела своего сына. Айына 25 мың теңге беремін. Азда емес, көпте емес. Өйткені ғимарат өте зәулім. Ішінде барлығы бар. Сабақ үйретіп, олымның жетілуіне көмектесетініне сенемін. Кәсіпкерлердің қолдауымен бой көтерілген балабақша 300 бүлдіршінге шақталған. Жатар орындары мен асханасы санитарлық талаптарға сай. Мамандары да көптің ішінен таңдалған. Білікті дейді ұжымдағылар. Ал Ақжарқынның есігін салтанатты түрде ашқан облыс басшысы, бұл біздің үлкен жетістігіміз деді. Бұл шында да өте үлкен жетістік деп айтуға болады. Тіке, өткені бүгінгі таңда өздеріңіз білесіз, елбасымыз осы салаға балдардың тәрбиелеуіне ерекше көңіл аударып отыр. Елбасымыздың тікелей тапсырмасы бойынша біз осылай біздің кәсіпкерлерді осы салаға тартып отырмыз. Соңғы 5 жылда өңірде 99 балабақша ашылды. Ал биыл 3 мекеменің құрылысы басталып та кетіпті. Аяқталса 960 баланың қуанышы болмақ. Облыс басшысы Ақжарқын балабақшасы алдына тал егіп, тамыры тереңге жайылуын тіледі. Ал бүлдіршіндер қонақтарға тамаша ән мен биден шашу шашты. Гүлнәзе Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған 11 жоба іске қосылмақ. Ал керісінше, мемлекеттік несиені мақсатсыз жұмсаған 8 кәсіпорынға қаржы бөліну тоқтатылады. Облыстық әкімшілік жиында бас қосқан банк және бизнес өкілдері мемлекеттен тағы да қолдау сұрады. Ағымдағы жылы шағын кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасын жүзеге асыру аясында республикалық бюджеттен 104 миллион теңге бөлінген. Оның 24 миллионы Қарағанды Приозерск қалалары мен 8 елді мекендерге бұйырса, 80 миллион теңге моноқалалардағы жобаларды дамытуға бағытталған. Индустриалдық инновациялық даму бағдарламасына мүгедектер мен бизнесін енді бастаған кәсіпкерлер де қатысады. Конкурстық комиссия заң аясында барлық талаптар мен ережелерді ескере отырып, жобаларды іріктейді. Повышение активности в сфере. Мемлекеттік бағдарламаға қатысқысы келгендер арнайы мониторинг жүргізіп бизнес жоспар жасауға жет. Және кәсіпкер өз өнімін немесе басқара шығарымдарын сұранысқа сай болуларын қадағалауға жет. Несие алу бойынша мемлекеттік бағдарламаға қатысатын мүгедектерге бұл талаптар қойылмайды. Өкінішке орай мемлекеттік бағдарлама бойынша бөлінген қаржыны мақсатты түрде жұмсамағандар да бар. Соның салдарынан облыс аумағында 8 жоба өз жұмысын тоқтататын болады. Бұған заңды толықтай білмейтін кәсіпкерлердің өздері кінәлі дейді мамандар. Егер де кәсіпкер қаржыны мақсатты түрде жұмсамаса, кәсіптерін жалғастырмай тақырға отырса, онда бұндай жағдайда кәсіпкерлер субсидиялау мүмкіндігінен айырылады. Заңды білмеу жауапкершіліктен босатпайды. Сіздерден өтініп сұрайтыным, егер де мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алсаңыз, міндетті түрде ондағы барлық ережелер мен талаптарды оқып шығыңыздар. Отырыста үйлестіруші кеңес мүшелеріне бірнеше жобалардың слайдтық көріністері ұсынды. Аталмыш бастамалардың барлығы да мемлекеттік субсидиялау бойынша қолдауға ие болды. Олар даму қоры арқылы бизнестің жол картасы 2020 бірыңғай бағдарламасына сәйкес 10-нан 14 аралығындағы пайыздық мөлшерлемемен төленеді. Ал қалған 4 пайыздық соманы кәсіпкер өзі көтереді. Меруерт Толкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тасқыннан зардап шеккен Қарқаралы ауданында үй берілу науқанына нүкте қойылды. Соңғы қалған 8 отбасының баспаналарының құрылысы аяқталып, өтемақылары толық төленіп бітті. Қоныс тойын тойлап жатқан ағайынның қуанышымен тілшіміз бөлісіп қайтқан болатын.
Төтеншеліктер 100 елді мекен суға кететтеген күннің ертеңдіақ Матақ ауылын топан су басқан еді. Тұрғындар құдды бір Венециядағыдай қайықты қажет етіп, дзеден келетін резенкетік кейгені бар. Аулаларынан бөлек қалықтың үйлерінде жиқаздары қалқып, далада қалғаны тағы бар. Бірақ бұл көргендері тап бір қорқынышты түстей. Көздерін ашып жұмғанша жөндеу жұмыстары аяқталып, қыс болмай жатып, су жаңа баспаналарына кіріп үлгерді. Ең біріншіден елбасыма рахметімді айтқым келеді. Осы апатқа нетіп, апаттың салдарынан осындай кейін әдемі үй салып бергеніне, және де аудан әкіміне Халел Мұқатайұлына рахметімді айтқым келеді. Қарқаралы ауданында Матақтан бөлек Ынталы, Көктас, Тоқтар, Нүркен ауылдарды тасқыннан зардап шеккен болатын. Ауданда 288 үйге су кіріп, оның 30-ы бірдей жарамсыз қалды. Енді бүгін жаңа баспаналарына қоныстанып жатқан халық үкіметтің қамқорлығына дән риза. Бүкіл фундаментін бәрі шайып кеткен, анау саман кірпіш болды, бәрі шайылып кетті, үйіміз құлап қалды. Үйіміз құлап қалды, қиыншылықты көрдік енді. Денсаулығым кетіп қалды сол. Үйім, салған үйім өте жақсы, іші кең жарық. Өте жақсы. Енді айтуға келмейді. Жақсы. Шенеуніктер тұрғындардың жиһаздары мен техникаларын қалпына келтіруге 21 миллион қаржы жұмсағанын айтады. Ал үйдің құрылысына бюджеттен 181 миллион теңге бөлініпті. Ол тек құлаған 20 баспанаға кеткен. Ал екі отбасына қайырымдылық қордан үй тұрғызылса, 7 әулет дайын баспананы сатып алыпты. Сонымен қатар 301 бас төл суға шығын кеткен болатын. Соны сол кезде 2 жұмадан кейін 351 бас қып, халықтың бәріне ауданның шаруа қожалықтары, ауданның кәсіпкерлері жұмылып, оның бәрін осы шаруашылықтар арқылы бәрін жауап бердік. Қарқаралдағы құрылысқа 6 мердігер компания жұмылдырылған. Олар бас аяғы 3 айда абыроймен аяқтадық деп отыр. Сапасына да күмән келтірмеңіздер деп сендірді. Жаңадан бой көтерген баспаналар табиғаттың тосын мінезіне төтеп беруге жарамды дейді. Күлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Қаладағы ойын алаңдарының сапасы сын көтермейді. Ата-аналар перзенттерін жалғыз жіберуге қорқатынын айтады. Өйткені ауланы абаттандыру мақсатында қайта жаңғырған әткеншек сырғанақтар бір жылға бармай қирап жатыр. Жауапты мекемелер қолдарына күрек алып жөндеуге қауқарсыз. Олар ересектердің өзі ұқыпты ұстамайды дегенді алға тартты. Сынған әткенше қисайған керме тесілген сырғанақтар. Бұл көріністерді қаламыздағы кез келген ауладағы ойын алаңдарынан табасыз. Абаттандыру бағдарламасымен қайта жаңғырса да сапасы сын көтермей ата-ананың тыныштығын бұзып тұр. Акиматымыз біздің қайда қарап жатқанын, балаларға өте қауіпсіз ойнау. Өйткені бала өзі жүгіріп бара жатқанда құласа, мына ар жақта мына горканың қасында темір мынандай нелер шығып тұр, бұрынғы сынып қалған качелялардың. Бала құлап қалса, мысалы қорқасың, қарап отырасың, каждый шагын бүйтіп қарап тұрасың.
Редакциямызға тұрғындардан түскен хаттардың дейін осындай. Аулаға балаларын жалғыз жібере алмайды, бірге барса отыратын орын таппайды. Өйткені сәккілердің өзінде ағашы қалмаған. Потому что все хотят играть. Мені ренжететін бір ғана нәрсе. Не қоқыс алатын қорап жәшік жоқ. Балалар ойын алаң емес қоқыс ортасына айналғандай. 5 жыл бұрын орнатты, енді жөндеуге болады ғой. Ал жергілікті жауапты мекемелер әр ауланы абаттандыруға ғана күш жұмсайтынын айтады. Сындырмауын қарауылдап, сылақтары түскен қайта сылау олардың құзырында емес көрінеді. Ойын алаңдарын қайта жаңғырту үшін әр тұрғын үй модернизация бағдарламасына ілігуі керек сияқты. Өйткені шенділер соңғы кезде бір Қазбек би атындағы ауданға 5 бірдей жаңа ойын алаңын орнатыпты. Бүгінде 5 ойын алаңы салынды. Барлық талаптарға сай. Бұл үйлер модернизация бағдарламасы арқылы жөндеу жұмыстарын жүргізді. Оған балалар ойын алаңы да кіреді. Абаттандыру бағдарламасының аты ғана дардай дейді тұрғындар. Сапасы жақсы болса, көп жылға жарар дегенді алға тартты. Өйткені қаладағы көптеген ауланың бүлдіршіндері әлі де 30 жылдық тарихы бар кеңестің әткеншектерін теуіп, сырғанағында сырғанап жүр. Ал жарамсыз күйде қалған ойыншықтарды жөндеуді жауаптылар қолға алмаса, талай бала майып болады деп алаңдаулы жұр. Гүлзия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақ хандығының құрылуын қарағандылықтар көрсетті. 550 жылдық тарихы бар еліміздің маңызды шарасын өткізуге қаламыздың әкімшілігі ұйытқы болды. Тарих толқынындағы қатпарлы кезең көрінісін арнамыздың тілшілері көріп қайтты. Жастар спорт кешені бүгін қала жастарын алық толды. Қазақ хандығын жариялау атты театрландырылған көріністі қою үшін қаламыздағы Шахтер стадионының жұмыскерлері мен аула клубтарының мүшелері қатысты. Еліміз үшін маңызды болған тарихи сәт сахналауға атсалысқандар ішінде Аружан Қуанышева да бар. Көше клубтарының бірінде би үйірмесінде тәлім алатын ол аталған мерекенің ерекше өтуіне барын тасымен қатысқандығын айтады. Сәт қазақ халқының 550 жылдығын арнайы ұйымдастырып жатыр. Бұл біздің ата-бабамыздан қалған мұра десек те болады. Осы концертке қатысу үшін бар ынта-ықыласымызды салдық. Қаймағы бұзылмаған қазақ ауылының көрінісін көрсеткен қатысушылар еліміздің дәстүрі мен салтын да жаңғыртып өтті. Ұлттық ойындар мен бишілердің мың бұралған билері қылаң берген шара кезінде елдің ғамын жеген билер мен хандардың дуалы сөздеріне жиналған жұртшылық ұйыды. Ол әке мен ана, ол шаңырағымыз мен жайлауымыз, отан ол өмірдегі уақыттағы орнымыз. Хандықтың құрылуына себеп болған қайраткерлерді сомдаушылар Керей мен Жәнібектің кейіптерін келтіріп, қазақ ханын жариялау қажеттігі туралы көріністі көрсетті. Ел тұғырын қалаған Керейді хан көтерген сәт халықтың бірігуінен хабар берді. Мысалы, кәсіпкер актерлер деген жоқ, ол бүкіл жана біздің аула клубтарының нұсқаушы әдіскерлері мен аула клубтарының балалары өздеріңіз көретінде. Енді жалпы шараның басты мақсаты ол енді бүгінгі ұрпаққа, жастарға, келер ұрпаққа біздің тарихымызды көрсету, жеткізу. Сол енді. Сахналандырылған қойылым қалалық әкімдіктің тікелей ұйымдастыруымен өткізіліп отыр. Барлығы 150-ден астам адам қатысқан шара соңы мерекелік бағдарламаға ұласты. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал басы дауға қалған қазақ түрік лицейі оқушыларының ата-аналары алғашқы рет бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен ресми тілдесті. Осыдан бірнеше күн бұрын оқу орнында болған жаппай төбелесті зардап шеккендердің жақындары жоғары сынып оқушыларының балаларымызбен өткізген үлкендерді сыйлау сағаты деп түсіндіріп отыр. Баласы жоғары сыныптағылардың соққысына жығылған Инга Фадина полиция бөліміне алғашқы болып арыз түсірген ата-аналардың бірі. 7-ші сыныпта оқитын ұлының жарақат алғанын жасырмаған ана болған оқиғаны бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері асыра жазды дейді. Сөзінше текетіресті бастағандар оқу орнынан шығарылыпты. Тіпті басшылығымен ымыраға да келіп, полицейдегі былықты жоққа шығарып отыр. Произошла стычка между мальчишками. Естественно, он кому-то куда-то попал, ему кто-то куда-то попал. Это мальчишки, они выясняют отношения. А я подумала, что там действительно массовые избиения и всякое такое. Это мое право, извините, я мама. Мне просто немножечко жаль, что так все получилось, что пострадал, например, наш директор. Ата-аналар лицей директорының жазықсыз кеткенін де айтып отыр. Қайта ұрып соғудың арқасында оқу орнында үлкендерді сыйлау жүйесі қалыптасады дейді. Ал оқушылардың стриптиз билегенін жақындары жалған деп отыр. Стриптиз деген сөзді қосып берген, ол сөздің өзі біздің қазаққа ұят нәрсе негізі. Ол оның түп сөзі шешініп билеу ғой, енді ондай сөз болмаған. Оны көрген ата-ана да жоқ. Ол дәлелсіз сөз.
Айткенмен үлкендері кішілерін ұрып соғып, әр жаққа жұмсап, ақша жинаудың себебін ешкім түсіндірмеді. Қазір полиция бөліміне арыз жазғандардың көбі шағымдарын кері алып жатыр. Ал соққыға жығылған 7-ші сынып оқушыларының жағдайы әзірге белгісіз. Мирамгүл Салқынбаева, Жасан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Мемлекет қайраткері Жұмабек Тәшеновтің 100 жылдық мерейтойына орай ғылыми конференция болып өтті. Кеңес үкіметінің қатаң тәртібінен қорықпай, Қазақстанның құнарлы жерлерін өзге елдерге бергізбей алып қалған Тәшеновтің еңбегі бүгінде аңызға айналған. Бас қосу жиынына республикадағы тарихи тұлға жайында жазып жүрген ақындар, зерттеуші ғалымдар мен ұрпақтары келіп қатысты. Тағдыры ұлы ерлікке жолықтырған, ел үшін кету бақыт болып тұрған, партия солдаты болып жүрсе дағы жүрегі қазағым деп соғып тұрған, ең жарық жұлдыздардың бірі жүкең азаттық аспанында жанып тұрған. Жұмабек Тәшенов Қазақстанның жоғары кеңесінің төрағасы болып тұрғанда Шымкенттің аудандарын Өзбекстанға берілуден алып қалған. Ал 1960 жылы Никита Хрущевтің Қазақстанның тың өлкесі 5 облысты Ресейге қосамын деген оғаш пікірінде тойтарып тастайды. Ол кезде тың өлкесіне Қарағандының Асакаров ауданы аумағы да кіретін. Ұлтшыл азамат ақырында қызметіне қолып Шымкентке ауысады. Ол КСРО конституциясына қайшы іс-әрекет. Үшіншіден керек болса біз Біріккен Ұлттар Ұйымына дейін арызданамыз. Тыңның 5 облысын Ресей құрамына бермей алып қалған. Жұмабек Тәшеновтің мерейтойы Қазақстанның әр жерінде аталып өтуде. Лауазымды қызметін туған жері мен елінің намысына айырбастаған азаматтың ерлігі екінің бірінің қолынан келе бермейді дейді тарихшылар. Конференцияға Тәшеновтің туысқаны тарихшы Жанар Бейісова да келген. Жанардың айтуынша, Жұмабек Ахметұлы қандай қызметте жүрсе де ұлт үшін жанын қиятын, қандай қиындыққа да төтеп беретін азамат болған. Жұмабек Тәшенов патриотшылдықтың жарқын үлгісі. Қазақстанның тұтастығын сақтап қалуына үлес қосқан азамат. Оның кездескен қиындықтарға қарамай, өз ұлтына деген жоғары сенімі кейінгі ұрпаққа өнеге болу тиіс. Қайраткер тұлға Ақмола облысы Аршалы ауданында туған. 37 жасында Ақтөбе облысын басқарса, 40 жасында жоғары кеңестің төрағасы болыпты. Тәшенов Ресейден қызмет барысымен келген шовинистермен қазақ тілі үшін талай тартысқа түскендігі де тарихта қалған. Жаңабек Нарыф, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 10-ші қазаннан бастап 0-11-ші қала ішіндегі маршрутының қозғалыс бағыты спорт мектеп аялдамалық пунктіне дейін қысқартылды. Қоғамдық көлік қозғалысы енді келесі көшелер бойынша жүргізілетін болады. Тәттімбет көшесі мен Ержанов көшесіне дейін. Қозғалыс интервалы 5-6 минут. Новодолинка елді мекенінің тұрғындары үрейленіп отыр. Өйткені екі қабатты үйдегі электр сымының тозығы жетіп, адам өміріне қауіп төндіріп тұр. Әсіресе, жаңбырлы күндері қорқынышты дейді көпшілік. Жауапты мекемелерден үміт үзген халық арнамызға мұңдарын шағып отыр. Үзілген электр сымының мәселесімен талай рет әкімдікке де барған тұрғындар жанайқайымызды тыңдайтын құлақ жоқ деп наразы. Балаларын далаға қорқынышпен жіберетін халық сымның үзілуіне азақ қалды дейді. Ал жағдайды біле тұра шешуге асықпаған жауаптылар өз ақшаларына жөндендер деп шығарып салат сөздерінше. Бізде болды мына рукада, қатты жел болды ғой. Сонда үзілді. Соның өзіне біз звандап, күн жауын жауып жатыр мына жерде. А біреу, если балалар жүгіріп шықса, қайдан білесің? Тоққа түсіпті, бітті. Қайырламыз балада. Онсызда ауыз суға жармаған тұрғындар апатты күйге айналған екі қабатты үйді де өз қалталарына жөндеп жатыр. Өйткені әкімшілік өкілдері тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасымен реттеуге келмейді деп шешкен. Сондықтан жұмыстарға әр пәтер иесі 14 мыңнан шығарыпты. Еще в прошлом, позапрошлом году была Захарова здесь. И она сказала нашей электрике, провод был этим оголенный, ветром порвало провод было. Адам өміріне қауіп төндіретін сымның кесірінен осыдан бір ай бұрын ғана төтенше жағдайда болыпты. Шатырлары өртенген үйдің халқы сонда да қарасын ешкім көрсетпеді дейді. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында құрметті қала тұрғындары, 10-ші қазан күні қаламызда жалпы облыстық сенбілік өтпек. Қоғамдық жұмыс қала аумағын тазалау мен абаттандыру мақсатында күзгі айлық аясында өткізіледі. Шаһар әкімшілігі барлық тұрғындарды белсенді түрде сенбілікке қатысуға шақырады. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.